Ақтөбеде бауыр дертіне шалдыққан сәби ауыр халде жатыр. Дәрігерлер туа біткен бауыршілік жолдарының бітеулігі диагнозымен ем алып жатқан 7 айлық баланың бауыры тез арада ауыстырылмаса аман алып қалу қиынға соғады дейді. Екі айынан бастап тек аппаратпен өмірін ұзартып отырған нәрестенің ендігі үміті донорда. Шынар Қоштанбекова 7 айлық сәбиі дертінен айығар деп күн санап үміттенеді. Өмірге келген 2 айынан бастап дәрігерлер оған бауырының дұрыс жұмыс істемейтінін айтқан. Отада жасалыпты. Алайда қазір балаға беріліп жатқан ем мен жасалған отадан соң да бүлдіршіннің жағдайы жақсара қоймаған. Тек аппараттың күшімен жатқан сәбиге бауырын алмастыру үшін тез арада донор қажет. Мейірімді адамдар олар менің баламның өміріне араша түсетін қазір. Енді әрбір күнімді қорқынышпен өткізіп кеттім. Мен ешкімге қояр нем жоқ. Трупный донор бәріне очередке қойып тұр. Оны қашанға дейін күтіп отырамын мен. Дәрігерлер өмірге келгеніне небәрі 7 ай ғана болған сәбиге туа біткен бауыршілік өт жолдарының бітелуі деген диагноз қойған. Айтуларынша қазір баланың халі өте нашар. Бауырын алмастыруға ата-анасының қан тобы сәйкес келмеген. Дәрігерлер баланың өмірін тек бауыр алмастыру арқылы ғана арашалап қалуға болатынын айтады. Бала консервативтік емді толық көлемде қабылдап жатыр. Оның тиімділігі өте төмен. Анасының және әкесінің қан топтары балаға келмейді. Донор табылған жағдайда баланың өмірін ұзартуы мүмкін. Конечно, қосымша ем қажет етеді. Өмірі қыл үстінде тұрған сәби республикалық донорлар реестріне тізімге алынған. Алайда күн санап сәбиінің өміріне алаңдайтын ананың көңілінде кезек жеткенше ұлымнан айырылып қалам ба деген қорқыныш басым. Жанар Қожанова, Бағдат Баймурзин, Информбюро, Ақтөбе облысы.